Бұл Қазақстанда шойын құятын ірі зауыт іске қосылады. Ол әлемде жоғары дәлдікпен осы өнім түрін шығаратын екінші өндіріс ошағы болмақ. Яғни бұл шойын қосымша өңдеуді қажет етпейді. Сондай-ақ елімізде енді бір экспортқа бағдарланған экологиялық таза ферроқосындылар жасап шығаратын су жаңа зауыт қолданысқа беріледі. Қуаты жылына 240 мың тонна өнім шығаруға қауқарлы болады деп күтілуде. Бұл жөнінде арнайы брифинг барысында сала мамандары мәлімдеді. Айтуларынша, осы жылы жүзеге асырылып жатқан 281 инвестициялық жоба бекітілген. Олардың жалпы құны 2 триллион теңгені құрайды. Сонымен қатар қазір елде бірыңғай инвестициялық тұғырнама құру ісі қолға алынған. Бұл инвестиция тартудан бастап оны жүзеге асыру кезеңіне дейінгі бар үрдісті бақылауға мүмкіндік беретін жүйе. Бұл жұмыс осы жылдың соңына дейін бірінші кезеңі іске асырылатын болады. Ендігі жылдың ортасына дейін екінші кезеңі іске асырылады. Сондай-ақ мемлекет басшысын кемінде 150 миллиард ақш долларды 7 жылдың ішінде елге тарту тапсырмасы болатын. Сол міндет шеңберінде біз осы жылдың қорытындысы бойынша 24 миллиард долларды көздеп отырмыз елге алып келіп. Бұдан басқа айтып өткенімізде жыл соңына дейін кемінде 4 инвестициялар туралы келісім жасасу, оның екеуі қазіргі таңда жасалған. Және кемінде 3 инвестициялық көтермелеу және қорғау туралы келісімдерге қол қою немесе ратификациялау және шетел инвестицияларын қатысуын кемінде осы жылдың қорытындысы бойынша 40 жобаны іске қосу жоспарланды. Бұл орайда Қазақстан теңізге шыға алмайтын елдердің ішінде инвестициялық өсім бойынша көш бастап келетінін айта кеткен жөн. Сондай-ақ посткеңестік аймақта және Орталық Азия өңірінде жетекші орынға ие. Мәселен, былтыр елге тікелей шетелдік инвестициялардың жалпы ағыны 28 миллиард доллардан асты. Бұл соңғы 10 жылдағы рекордтық меже. Ағымдағы жылдың алғашқы 90-ында ғана 7,6 миллиард доллар инвестиция тартылды. Былтырдың сәйкес кезеңінен 10% артық.